Жамбыл облысында Ан-2 ұшағының апат салдарынан зардап шеккен Асим Шаяхметоваға Астанада дәрігерлер 27-29 қаңтар күндері 5 операция жасап, олардың барлығы сәтті өтті. Атап айтсақ, 27 қаңтарда омыртқа бекіту, ал бүгін сүйектерін қалпына келтіруге арналған күрделі 4 операция жасалды. Қазір науқас жан сақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер оның жалпы жағдайын тұрақты ауыр деп бағалауда. Еске сала кетейік, Жамбыл облысында Ан-2 ұшағы апатқа ұшырағанда аман қалған 1986 жылы туылған Асим Шаяхметова 20 қаңтарда Шу қалалық емханасына жеткізілген еді. 22 қаңтарда ол санитарлық авиация көмегімен Астанаға жеткізіліп, нөмірі 1 қалалық ауруханаға жатқызылған.